Премьер-министр алматылықтарға жер сілкінісі туралы уақытылы ескерту жасалмаған мемлекеттік органдарға сыңғалт. Төтінші жағдайға қазақстандықтардың нақты не істерін білмей үреге бой алдырған. Осының кесірінен зардап шеккендер бар. Әлихан Смайлов алматыдағы жер сілкінісінен кейін шенеуніктерге ескерту жасап нақты тапсырма берді. Мұндай жағдайда барлық қызмет түрлері бірлесе жедел жұмыс істеу керек. Сондықтан жер сілкінісі кезіндегі іс-қимыл жаттығуларын жиі өткізіп тұрған абзал, деді үкімет басшысы. Своевременно включить систему время для оперативного реагирования. Акиматам региона совместно заинтересованы. Бұл жағдайда төтенші жағдайлар министрлігінің барлық қызметінен бастап әкімдікке дейін және басқа да мемлекеттік органдар жұмыс істеді. Бақытымызға орай қаза тапқандармен айтарлықтай шығын жоқ, бірақ зардап шеккендер бар. Уақытында ақпарат алмаған және нақты істерін білмеген адамдар түрбеленге бой алдырды. Олар ойланбай істеген әрекетінен зардап шекті, яғни екінші, үшінші қабаттан секірді.